Ей, қазақтың әсем жері арқасында, арқаға жетер арал балқашың ба. Сырымбет зерендей малайыр таулары жиналған сол арқаның алқасына. Арқаның алқа қонған даласына, үйлердей таулар отыр жарасында. Алқапқа бетеге кигіз төсеп оранған тау орманның ағашына. Бұлақтың тәттісі де тазасы да, көлдердің кең мөлдері тап осында. Айдыны алашы бар құсты құлар, ауылмалы маса төкілі жағасында. Ауылы Сырымбеттің саласында, ғашық боп ақсұң қардың баласына. Құмар боп жерден жүйрі көктен құсқа, тұтаулар әншір қалғаны арасында. Бұл күнде осы тауда жалғыз жан жүр, дүниеден аулақтанғанда бұрды-бұр. Қарашал қайыңды отыр, көлен келеп, бір құба шал үстінде ілулі тұр. Не еткен жан әлде маңғұл, әлде даңғұл, бұл өзі күңірентіп айтады жыр. Осында ертегі ғып кетуінде елінде ескі аузында жоқ бекен сыр. Қазақта құллагерді көп айтады, сирінің сиреге дау деп айтады. Атыры иесіне мәлім деп жүр, тегінде мал көрмесе неге айтады. Қырдағы қара сойылы бақандаған, қалада қара жүрі қақараланған. Тұсында пері болсын, сири болсын, ұнайды өміріммен ақан маған. Көкшеге қыс ақ күміс шапқандайын, шамылған жазда кілем мақбалдайын. Қырдағыл құллагердің әнін тыңдап, бұлайша әңгімелер ақан жайын. Кесемес ақан төрде бейлік айтқан, ұр емес ауыл торбы ел шулатқан. Ол емес мешіт салып, зекет алып, нәлсін дүниенің бойға жаққан. Ол емес жән өзінің малын баққан, кісі емес және байдың отын жаққан. Кісіні итетінен жек көретін, дауқу барыз айтып биге шаққан. Төренің тұсындағы қасыны ерген, өзін жұрт құрмет қылған көрген жерген. Жерлерде тоқты сойып, топыр қылып, салсырай саңлақ мініп сұлу сүйген. Жүйргат сонар саят қыз қырқынмен, өмірді өткізген жаны өз ырқынмен. Өмірдің ащысы емес тұщысында, қызықтап жегет ойыны қыз күлкінмен. Саңлақ ет шыққан мыңнан озған жүзден, көп сұлу көзін сүзген күн өткізген. Қызықтың айдынында құлаш ұрып, армансыз қаздай қалқып қудай жүзген. Осындан келе-келе жанай безген, өмірде әлсіздігін әбден сезген. Сезгір жан нәзік көңілін азап алып, жабырқап жапан дүзде жалғыз кезген. Кісемес көп қатынды үйірілеген, болмаған пенде кәште тию деген. Текті құс тазалықты қолын ұстап, арманақ сұлулықтай сүю деген. Және те жақынынан жарды сүйген, сол үшін ауылы аймақ безген үйден. Алам деп әқ марқаны ала сұрып, алалмай ақырында үш ай күйген. Туғаны арқадағы арғыр елі, өскені көкше таудың шалғын жері. Ашытыл отмын езді қылығынан, атанып кетпедім ай азғын пері. Лақабы әлдәудие әлде пері, арқаның атақтысы ақан сері. Көкшеде сұлу сүйіп өлең айтқан, бұлаңдап тақымында құллагері. Тегінде тегін бекен ақан сері, бұл да бір емес бекен елдің ері. Өз ұлын өз ерлерін ескермесе, елтегін алмақ қайдан кемеңгерді. Меншіктеп таза бұллақ таудың тасын, мәкандап жүрген дейді ау көлдің қасын.
Айтады осылай деп айтушылар кім білсін, әлде өтірік, әлде расына. Басталды әңгіменің бұлай басы, болдыған 70-80 жыл шамасы. Арқада ерейменді мәкандаған керейде сағынайдың болып тасы. Қалдырап жынданғандай қолы басы, қудай боп әппақ болып сақал шашы. Сағынай саттай аққа сүйіп өлді, тоқпақтай 94-ге келіп жасы. Кім білсін сағынайдың кім екенін, кім білсін қай жылы өлді қай күн. Малы мол малайы көп, қатыны көп, әйтеуір болу анық бір байдың. Қар кетті көк жетілді ағаш гүлге, жетіпті сағынайдың жылы жылжи. Қар жұқа күнні жылы жер соны бол, сол жылы арқедінде болып өткі. Қар өткел келіп жатыр қар қаралы, кереку Семей Баян Торғай бәрі. Жетісу осында кеп құйып жатыр, арқаға аунап түсіп Қаратауы. Әр елдің қошқарлары марқалары, әр жерде ауыр қотан алқалады. Жиылды сағынайдың сорпасына, асын жеп атын шауып тарқағалы. Әр жердің бұққалары өгіздері, қызыл көз сабақ ұрсақ семіздері. Жерінен жартай жүріп келгендер бар, келіп дау бәлешеде дегізгел. Қайырып қыстай баптап құлла кереді, осастың дақпыртына әқан келді. Мінгізіп бәйге бала жайтаңдатып, аулына ас бергеннің тақау келді. Араға 6 қонып алыс жерді, алып ет жайлап жүріп әқан сері. Хабары құлла кердің осы жаққа келуші еміс көптен бері. Дегендей батыр жауға шешін дауға, жүйрікті бәйгеге де бағалауда. Дүлділі Көкшетаудың келді десті, топ жарып тала елге салған сауға. Келмеге қойды байлап құлла кереді, маңайдан жан жүрмесін деді сері. Біреудің тілмен көзі тимесін деп дұға оқып әқан жерге түк көрінді. Салбырап тұр құлла кері байлауында, құланың қарасы бас аяғына. Осыма құлла керің деседі жұрт жүргі жануардың қай жағында. Салбырын салам ойын салбыр тірсек, қатыбас қаншер мойын ит өндіршек. Бітімі орда шорқа ойқы шойқы пішкендей жануарды олақ өлшек. Алмайды мұнау бәйге жылқы көрсек, көті бұдыр бөлшек. Көкшетау шолағында мақтайтын бел, осыған ит болайық бәйге берсек. Құлаға мініп қоян атар едім, мен мұны жүргіншіге сатар едім. Болғанша асқа күлкі ат қостым деп, үйімде тыныш қана жатар едім. Қойшыға мен мінгізіп қояр едім, семіртіп мен соғымға сояр едім. Кемпірдің азасына әкеп сойып, бат оқып ет қымызға тояр едім. Салбөксі жазық бауыры ұзын тұрқы, сүйегі сиыр сүйегі иқы жиқы. Осыма даңқы шыққан құлла кер деп, астегіс әқанатын қылды күлкі. Сыншының келіп көрді 30-40, күреңбай көріп еді жаман сұрқы. Алдынан ұмтылғанда аң қотылмас, артынан жөнелгенде 70 жылқы. Күреңбай көріп тұрып алдын артын, жануар жүйрік екен жылқы малдың.
Жер күш алдында өрен жүйрек бітімі өз айтып тұр жануардың. Келіскен кескін мынау омыраудың, өз айтар қаратам деп қазақ қаумын. Сомаяқ бірттік бақай болат тұяқтасындай шұбарала Көкшетаудың. Жүрседе жаздай құры болмайды тоқ, кежерім кесір баста кесім ет жоқ. Қақпан бел қалбағайлы үңгір сағақ, жануар шапса жүйрік тұрса селсоқ. Моңғолдың месат емес тұқырынған, бұл таза шөбет шатлан тұқымынан. Жануар шапса жүйрік мінсе беріп, озбайды жүгіргенде жылқымынан. Мінезі жануардың жылқыдан жат, бұл емес текке жәуметіне қазанат. Күй-күйіп көзге қораш көрінсе де, шапқанда шалдырмастай бітер қанат. Екпіні үй соққандай пысқырғанда, жеткізбе жерден жүйрік көктен құсқа. Жықпаса жалғыз қазір жануарды, бұл әзір жеткізбей тұр жылқы малға. Салбырап тұрғанына демей жабы, бұл тұпар келіп тұрғаны әбден бабы. Маңдай жарқырап тұр жануардың, ашылып тұр ұсқаста мұның бағы. Әпәлі аттаныдың деді сөз-ақ, деп оны өзге қазақ етті мазақ. Көмбеде асықпаңдар көрісерміз, сол күні құллагердің айтар өзақ. Сол күні құллагердің айтар өзақ, қайтейін одан бергі сөзді қозғап. Белгілі қазағымның қол тумасы, саумес танымаған мұны көз-ақ. Соны айтып кете барды сол күррең бай, хақанды ортаға алып бименен бай. Жарқыным жалғызбысың, елің қайда деп жатыр жабырласып жөнін сұрай. Еліңе сауын айттық біздер одай, тоймадық келесің сенің мұндай. Жетелеп жалғыз атты жеке кепсің, ешкімді қарауылдан жолдас қылмай. Еліміз Көкшетаудың аты келді, не керек одан басқа деді сері. Құлагер қосатыным атым, ақан таратсын жаршы қайда шақыр бері. Ақанның айтуымен жаршы келді, ол да бір сарғақ саған арсыз еді. Атының жайына ақан айтып беріп, осыны жұртқа хабар салшы деді. Жар салып шауып жүріп шар таратты, құлагер келгендегі жар таратты. Құлағы құллагерге қанық шіркіні, есі көктұйғынның ішін тартты. Көктұйғын тыйған жүйрік осы жақты, 5 жылдай бәйге бермей келе жатты. Жиында неше дуан жүйрік жиған, бәйгімді шаппай бер деп талай айтты. Есі батыр аш бір кеппе кеуде, ұргөпе томырық мінез намыс берме. Осы аста сағы сынып бағы тайса, ол өзін дабдайын тұр өлдің деуге. Шулатқан арғын елін арқа қалқын, естіген батыр ашта құлладанқын. Сатылап кісі салып сұрап еді, құлына түсіруге ақанатын. Жүрегі жараланған ер жүйрікпенен, Серахан сұрауына илікпеген. Сонан соң кегін сақтап кеткен, батыра шөкілеп көктұйғынын жүйрік деген. Көқұла екі арыста жүйрік деген, дәл мұндай өзге жерде кейдікпеген. Құлагер Көкшетаудан кеп қалған соң, мән сол батыр аштың күйбектеген. Көлеңкей күрпілдетіп саба піскен, асқандай әңгіме шылқымыз ішкен. Әншіқан әсем әнін аяған жоқ, жиылған даусын сұрай мәжілістен. Ағытау топыралады ақан түскен, көп қылық кетті кердеп сырттан іштен. Шығады ақан даусы әнге талып, безілген ғашық жармені қырран құспен. Ән тәтті ақан салған арқадағы,
үш тоты ақ саусақ ақ марқалары, салғанда сырым беттей сүйік дәнін, қасынан жиылған жұрт тарқамады. Соққандай сырым беттің салқын желі, отырды өлең айтып шалқып сері. Ән тоқтап аққан сөзге айналғанда, ауысты жұрт аңызы құлагерге. Қуандық мына сіздің ат келгенге, құланы даңқы шыққан ат келгенге. Атыңыз бұрын кездеспеген шығар, Алтайда алғыр жүйрік көкпененге. Көктүйғын көптің алдын бермей ақ тұр, өзге мал одан озып келмей ақ тұр. Шаптырмай жиын сайыны бәйге сұрап, бақталай батыр ашта өлеп ақ тұр. Ат шапса ішімізде сыртымызда, көктүйғын жеткізбей тұр жылқымызға. Басбайге батыр аштың сыбағасы, деп тегіз қойды ғарып жұртымызда. Алып жүр аруақсыз да, құдайсыз да, құланың бәқтін сізде сынайсыз да. Естікше құлагердің көбден даңқын, құдайдан көз бауын сұрайсыз да. Естеген бұрын даңқын көк неменің, Алтайда одан жүйрігі жоқ дегенің. Кездеспей есінде жүрген босой, осы жол көк шолақты бөктеремін. Аққанның осылай деп өктегенін, құламнан озар жылқы жоқ дегенін. Жеткізді батыр ашқа бір қу ауыз, құлаға бөктерерлер көктегенін. Мұн есті батыр ашчалы бұлланы таланы, көк жалды кеткен қысып ашу сайтан. Тепсіліп ақ отауға келді кіріп, жиған жоқ аяғында жатқан ақан. Қылған жоқ қорқуыңнан қауіп қайқан, үндері батыр аштың шықты қатаң. Қамшысын бүктей ұстап жөгініп шалы, ақанға сөз ау мынау сонда қайтқан. Ей, қаңғырып қарауылдан асқа кепсің, бұл аста абыройын басқа депсің. Атыңа өз аузыңнан байға періп, атыңды өзгелерін қоспа депсің. Ей, атаңыз Алтайымнан қылай көпсің, алдымнан бәйгемді алып көрген жоқсың. Сорпасы Сағынайдың бұл болды ма, Алтайдан озамын деп боғын жепсің. Алтайда мен ақиы құшқан қонбай, қарамды көре алмайды ау сендей торғай. Бөктерем батыраштың көк атын деп, өзіңе ат бітіп тоу байғұсым ай. Ақанға батып кетіп шалдың сөзе, аңырап алғашқыда қалса дөзе. У тілімен шалды алды шағып, лaf беремей оныңдағы от мінезе. Әмгүнік әкірен қаққан албырт сөзде, көзіндей кесірткенің қысық көзде. Алтайдың кәржініндай көп ақылдаған, көпті құлы азбан сынған бұл кім өзі. Ат біткен құлагердей ақаныңа, олдайын жерді көкке тақарына. Көгіңде бөктермесем атым сенікі, шапса да әкеңмен байталына. Жайраңдап жайсаң аққан қаймыққан жоқ, жүрген жолбарыстан айнытқан жоқ. Жат жерде жалғыз жүрмін деп именіп, бұлар деп түбі қалай қайғыртқан жоқ. Жұрт сөзі одыны әрі жаңғыртқан жоқ, қаңқудап қаға жулап қағытқан жоқ. Насырға шабатынның біліп жиын, шаппаған бәйге басыны ауыртқан жоқ. Түттігіп батыр ашчалы басы қалтақ, қалтақпа жан жағына етіп жалтақ. Білелмей неғыларын үйден шықты, осыға жұрттау жатты үйден тарқап. Жүртей топты жарған қағып жайтақ, таңғалды вәнаты мен елді байтақ. Аулым қонған сырым бейт саласында, дебеқан ән сап жаттау басты шайқап.
Ей, тауысып көл қымызды таудай етті, еремен неше күнде етке бөкті. Жайдастап төрт аяғын келді тұлпар, оңаша жұрттан аулақ тұрдау серің. Құлаң бүлдүлдүл екен жануарай, жүрекке қолы жеткен жарығандай. Саған да ішім мырза жолың болсын, жылқыны жігітімсің танығандай. Күткен бір атым еді күнінен тай, жолдасым осат менің неше жылдай. Ендеше бас бәйгені алып тұрсың, айтқаның келсін сыншым аузың амай. Батыр аштанушы еді бұддам алды, құлагер көк атқа жал сықылданды. Алғашқы құлагерді көрген күні түнімен ұйқы көрмей ыңқылдады. Көмбеге құлагерге тағы барды, жағалап алдартына көзін салды. Арқаның албастысы бұл шығар деп ішінен құлагерден қауіптанды. Жануар мінезі дегерек екен, сүйегі алқа солқа бөлек екен. Көргіп жоқ көріп жүріп мұндай малды, жүгірсе шаба мекен жерем екен. От екен жануардың екі көзі, удашу ұлан азар қыбыр-қыбыр. Аттырып қанатын оқты көзге, тұрғанын қайдан білсін ажал құрғыр. Не қылсын ақан оған қарасын ба, жау келе жүре берсін жар астында. Тұмарын құлагердің шешіп алып, сипап тұр аясын мен жаясында. Қызылшы тартып беріп баласына, көп аттың қоя беріп арасына. Алдыңа бір-екі ағат салып отыр, келгенше сонау жердің шамасына. Хайдарда тізгініңде тежеді отыр, тақымға қамшы салмай безеді отыр. Болды тұр бірдің соңы ызаңыз ба, тек қана бір мөлшерді көздейді отыр. Көрдің бе сонау жатқан көк өзекті, өткесін сол өзектен салшы тепкі. Қойы бер басын сонда қарқатайым, өзелері одан кейін қалған бетті. Ал күнім аттар кетті сенде жөнел, шаңбасы желже қатар жер мен көкті. Айырылып мен сендерден қалдым жалғыз, бір Алла аман келтір екермекте. Шаңы бұл екпінді жыл аттар қаңбақ, балалары ұран салып безді зарлап. Шапқанат салған ұрын күңіренді арқа, удашу ұлан азар болды жан-жақ. Жербетін қағып ұшқан құстай шүйгіп, адақтап барған сайыны шықты жүйрік. Төртеудің 1300-ден мойыны озық, құлагер кеде жатыр тістеп күйрік. Артында төртеуінің 1000 ат қалды, балалар барған сайыны шулап қалды. Ешігім барған сайыны бауырын жазып, шаңшыркім барған сайын будақталды. Өссемде атқа шауып бала болып, айтуға жетпейді әлім мұны толық. Бір сөзбен байдап бүктеп айтқаныңда, бұлайдау бопты қатты қырғын жорық. Бұрқ кетті кезең асты шып алған жан, қобалжып құрты қозды астағы жан. Ойсыны 3-4 қара үздік создық, алдыңға бірі қылаң бірі баран. Көргенде көзі шында келе жатқан, қараны қояма көз күн түнбаққан. Жасаурап екі көзі тұр алмады, құласын құлдыраған танып ақан. Сорғылап сол өзекке атта құллап, жоғалды жұрт көзінен келе жатқан ат. Өзектен үздік түйді күш ат шықты, алдынан қылт еткендей болды бір ат. Елде жоқ осы кезде ұшар қанат, қайтсызай қазақ шіркін құмарланат. Әханның не болғанын білгеміз жоқ, алдыңға баранданбай қылланған ат.
Жұрт айтты аты шуақ бірі қалды, баран жоқ бағанағы деп шулады. Өрнеген төске таман 3 жылдай ақ дегенше әне міне келіп қалды. Алтайдың қосқан аты асы бар уақ, көк аты батыр аштың келді заулап. Даусы азаршығы баласының шырылдап өте шықтау бек айдарлап. Тек құлла астың алдын шайқаған жоқ, бәйгалып жиын жарып жайқаған жоқ. Айырылып ақаннан да қалдық міне кеткенін қалай қарай байқаған жоқ. Жұрт қаптап жетті шауып қусақ көлге, әлгөзек ат көрінбей кеткен жерге. Алдыңғат баран болмай қылаң болып, айталық не болғанын құллагерге. Құллагер жеткізсін бежек-бежекке, келеді басын тартып қорқып текке. Көк атты қағып соғып омыраумен ағындап келіп түстай осы өзекке. Өзектің осы қылтам ойынында, аттардың шауып өтер жолымында. Кекірдеп жасырынып тұрды біреу бір жаман осы өзекте ойғылуға. Осы өзек ақан айтқаны мөлшерлі өзек, келген осы жерге тізгін тежеп. Көк атты артқа тастап осы арада жөнелер құллагерге осы кезеп. Кетіпті тер шөлмектеп көкті жауып, құллагер құйысқандас қылды қауып. Тердемей қабағыда құллагердің келеді іркіп бала еркін шауып. Өзектің осы қылтам ойынында, аттардың шауып өтер жолымында. Кекірдеп жасырынып біреу тұрды бір жаман осы өзекте ойғылуға. Сап етіп бірден кедеке бұрынды, бері балам бері шылбырыңды. Жанасып құллагерге қалғанында сап етіп айбал тасай құллан ұрды. Құллагер шап шыққанда көкке қанды, тек бала шыр-шыр етіп аттан салды. Ақ бұзат қара киім көк түйғын ат өзектен шыға шауып кете барды. Десеңдер қайда қандай құраны құсты, ол таста баста болған жиылысты. Болғаным бір сұмдықтың іші сезіп, қылаңат қылт еткен дақ бермен ұшты. Келер деп үміт қылған алдым менен, ат еді алып келген алыс жерден. Жат елді жалғыз өзі сүйген аты серінің сана салы халым менен. Құллагер қорқырайды қаным менен, әқанда шырқырайдау жаным менен. Әғылы егілі тегіл болып отыр зарлаған құллагердің әнім менен. Осылай ақан зарлап жылап жатты, қайсын ол жаламасқа жанға батты. Күйінде ол күңгіреніп құллагерге айрылды ол аттан жақсы достан тәтті. Кешкі жел жыбырлатты қусақ көлін, күн батты көлен қалды арқа жерін. Қоштасты күңіреніп құллагермен қайғыртып қасындағы қалың елін. Құллагер қоштасқаным ел алдында, сүйегің қалдау сенек жыланды да. Айрылып жағымда қоу жалғыз сенен, қайттиең тұрмаған соң жылады да.
ошенде қалдың кейін құлагерім, тұрмадың жығылғаннан жылап едім. Дүниеден саяқ жүріп таяқ жедім, көретін күнім шығар бұда менің. Көзіңнен айналайын тостағандай, қиярем сен аунағып тастағанғай. Басыңды итке неге иске тиген, ерте кеш құшақтамай жас баламдай. Құлагер қош қошатым жолдасым-ай, мен білдім төнесемдей тұрмасыңдай. Тигізбей топырақ қол жоғарылеп, сақтармын өлілгенше қубасыңдай. Соны айтып құлагердің басын кесті, көрген жан қайтсын шіркін асыл десті. Достары қайран ерай обалайлап, қастары солсый менен барсын десті. Алда бас арт жағына ұлмын кесті, бәйгені өзге қалған жан үлесті. Бір салып атты бұтқа қамшы менен жамылып жүріп кетті қоңыр кешті. Жол шубай жол көбелді аралатты, бұрылмай бас өңгерген баран атты. Керіңтің кең даланы күңіренті, бай-байлап құлагерге бара жатты. Бесікте бал оянып ұйып қапты, кемпір шал жамбасын азарлым батты. Азалы ашы дауыз зарлағанда, жұрт бірге жоқтап жаттай өлген атты. Көргенде Көкшетауды дерті қатты, жүрген жер құлагермен жанға батты. Кетер түн құлагердің жатқан жерін құшақтап, жер бауырлап құлап жатты. Тау мен таш жоқтағандай кер құлатты, бар бұлақ көлге суын бауырымдатты. Кірсіз жел кінәсіз жел жылы шұрап, құланың қазасына көңіл айтты. Ардақтап атпайлаған бір ағашын, қастерлеп құлагердің ілді басын. Әғылы егілі тегілі боп отырды, көзінің омырауына құйып жасын. Құланның қайғысынан қатып семеп, қурайдай 2-3 айда қалған шөгіп. Құлауға құйын соқса дабдайын тұр, құрт жеген құба сөңкел секілденіп. Аханда қызықта жоқ, сауықта жоқ, оларды іздеп жүртпен жауықпақ жоқ. Қапыды да қатты тиген сол соққыдан, қираған жан қанаты сауықпақ жоқ. Жарда жоқ, жалында жоқ, сақсатта жоқ, оларды көксір енді мақсатта жоқ. Күн өттін құлагер деп салатұғын, баяғы әсем үнді зар жақта жоқ. Бауырында Бурабайдың бір шоққайың, жүреді сонда сирек келіп дайым. Ілулі сол қайыңда тұрған қубас, ызылдар қобыздай жел соққан сайын. Басында айтамыз деп бастың жайын,
әңгіме қылдығы біліме астың жайын, мына бас құллагердің қубас еді, мына шал ақан сері қашқындайын. Өтті күн қалдағашта бас қуар еп, қаратайды сері сақалы шаш қуар еп, серіксіз елсіз малсыз есіз тауда өткіздай өмірін ол бас қуан еп. Тентіреп тауды дайы тастаған қеп, от өшкен бойында жоқ жас құмарлық, барар жер басар тауы бурабай боп, бейшара бағып өткен бастың малғып. Жігіттің бір күндегі Көкшетауы, көрісінткен көп сұлулуды көкем ауы, құлазып күздігінгі Көкшетауда, қызықтың көшіп кеткен саржайлауы. Көңіліне құллагерден құйылып мұз, күй-күйіп ақаны таста отырбай қыз, жан тынышын елден емес жерден тапқан, сондай бір адам боқтау жаны жалғыз. Даусына жаңғырғыфтау жаңғырғып қыз, серіннің салған әнін сағынамыз, қазақтың қиялының жақсаты деп, біздағы құллагерге қамығамыз. Сорлақан құллагер деп жылап күйген, елдің ол құлағына жылы тиген, болса да мейлі пері мейлі сері, ақанның атын мен жұрт әнін сүйген. Аты өлі бастан ақан шаршап қайтты, еліне оның әніне малшап қайтты. Елден ерейменге жиналған жұрт, еліне құллагер деп ән сап қайтты. Жұрт жоқтап қапыды өлген қайран атты, әр жерде ел бұлы сайрап жатты. Шегі домбыраның сыңсып жылап, әншілер құллагерге бай-байлатты. Шегі домбыраның сыңсып жылап, әншілер құллагерге бай-байлатты. Құлланының мақтады жұрт малбасы деп, тыңдасыны ақаны әнін зарласын деп, қазақтың бір аяулы атына атқан башы жұрт батыр ашты қарғасын деп. Ақанды айтпасақ та қолбасы деп, аяды құллагердің жолдасы деп, оқыдық өткен күнге іллаған ат, сол сұмдық қырда қайтып болмасын деп.